Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – деректер құрылымдары, жиындар, құрылымдар, біріктірмелер. Мақсаты – деректер құрылымдарын, жиындарды, құрылымдар мен біріктірмелерді қарастыру. Программа алгоритмді машинаға түсінікті нұсқаулар тізімі ретінде жазу деп айтқан болатынбыз. Программа алдымен препроцессорға беріледі, ол мәтін құрамындағы директиваларды орындайды. Алынған программаның толық мәтіні компилятордың кіру нүктесіне беріледі де, компилятор лексемаларды тауып алып, тіл грамматикасының негізінде осы лексемалардан тұратын өрнектер мен операторларды анықтайды. Сонымен қатар, компилятор синтаксистік қателерді табады, егер олар жоқ болса, объектілік модуль құрады. Жинақтауыш немесе байланыстар редакторы бір объектілік модульге басқа объектілік модульдерді және де кез келген программада болатын кітапхана функциясын қамтитын модульдерді біріктіре отырып, программаның орындалатын модулін қалыптастырады. Егер программа бірнеше бастапқы файлдардан құрылатын болса, олар жеке-жеке түрлендіріліп, осы жинақтау сатысында біріктіріледі. Отысының нәтижесінде шығатын атқарылатын модульдің кеңейтілуі кеңемесе экзе болады, яғни. Және ол әдеттегі тәсілмен орындауға жіберіледі. Мәліметтер типтерінің тұжырымдамасы кезгілген программалау тілінде ортақ болып табылады. Шаманың типімен үш қасиет байланысты. Ішкі көрініс формасы, қабылданған мәндердің жиынтығы және рұқсат етілген амалдар жиынтығы. Мәліметтер типі бойынша мыналар анықталады. Мәліметтердің компьютер жадындағы ішкі бейнесі, осы типтегі шамалар қабылдай алатын мәндер жиыны, осы типтегі шамаларға қолдануға болатын операциялар мен функциялар. Осындай сипаттамаларға байланысты программадағы нақты объектілерді бейнелеу үшін қолданылатын әрбір шаманың типі алдын ала таңдалады. Типті міндетті түрде сипаттау арқылы компилятор программаның әртүрлі конструкцияларының жұмыс істеу мүмкіндігін тексере алады. Мәліметтерді өңдеу үшін қолданылатын машиналық командалар шамалардың типтеріне байланысты жұмыс атқарады. C++ тілінің барлық типтері негізгі және құрама болып екіге бөлінеді. C++ тілінде бүтін нақты символдық және тіркестік шамаларды бейнелеу үшін 6 негізгі мәліметтер типі анықталған. Осы типтерді негізге ала отырып, программалаушы құрама типтер сипаттамасын енгізе алады. Оларға жиымдар, тізбелер, функциялар, құрылымдар, сілтемелер, нұсқауыштар, біріктірмелер және кластар жатады. Мәліметтердің негізгі типтерін көбінесе арифметикалық типтер деп те айтады. Өйткені оларда арифметикалық операцияларға қолдануға болады. Негізгі типтерді сипаттау үшін келесі түйінді сөздер анықталған. Бүтін int, символдық char, кеңейтілген символдық double chart-ы, логикалық bool, нақты float, екеселенген дәлдіктегі нақты сандар double. Алғашқы төрт тип бүтін сандық, яғни бүтін, соңғы екеуі жылжымалы нүктелі типтер, яғни нақты деп аталады. Компилятордың бүтін шамаларды өңдеу кезінде қалыптастыратын коды жылжымалы нүктелі шамаларға арналған кодтан өзгеше болып келеді. Стандартты типтердің компьютердегі ішкі бейнелену мен олардың мәндерінің диапазонын нақтылай, төрт тип спецификатора бар. Олар қа, ұзын, яғни short, long, таңбалы, сигнет, таңбасыз, unsigned. Қолданылатын негізгі типтерге жататын char, short, int, long, float, double. Алғашқы төрт тип бүтін сандарды, соңғы екеуі нақты сандарды өрнектейді деп айттық. Char типі компьютерде бір символды бейнелейді.
си тіліндегі жиындар бір типтегі мәліметтерді сақтайтын болса, құрылымдар өзара логикалық байланысқан әртүрлі типті мәліметтерді байланыстырады. Аталған типтерден басқа, C++ тілінің негізгі типтеріне void типі де жатады, бірақ бұл типтің мәндер жиыны бос болып табылады. Ол мән қайтармайтын функцияларды анықтау үшін, функцияның аргументтерінің жоқ екенін көрсету үшін, нұсқауыштардың базалық типі ретінде және типтерді түрлендіру операциясында қолданылады. C++ тілінде программа функциялардан, сипаттамалардан және препроцессор директиваларынан тұрады. Функциялардың біреуінің атауы main болуы тиіс. Программаның орындалуы осы функцияның бірінші операторынан басталады. Функцияны анықтаудың қарапайым форматы мына түрде болады. Қайтарылатын мән типі атауы жан ішінде параметрлері беріледі және фигуралы жақшаның ішінде функцияның тұлғасын құрайтын операторлар орналасады. Көбінесе функция кез келген бір мәнді есептеу үшін қолданылады. Сондықтан функция атауының алдында оның типі көрсетіледі. Төменде ең аз маңызды болып табылатын мәліметтер келтірілген. Олар, егер функция мән қайтармауы тиіс болса, void тип көрсетіледі. Функцияның тұлғасы блок болып табылады, сондықтан ол жүйелі жақшаға алынады. Функциялар қабаттасқан түрде берілмейді. Әрбір оператор нүктелі түрмен аяқталады. Құрама оператордан басқасы. Программа бірінші модульден құралуы мүмкін, яғни бастапқы файлдардан. C++ тілінде құрамдас енгізу шығару құралдары жоқ. Ондай операциялар стандартты кітапханалардағы функциялар, типтер және объектілер көмегімен жүзеге асырылады. Көбінесе екі тәсіл қолданылады. C тіліне мұраланған функциялар және C++ тілінің объектілері. C тілі стиліндегі негізгі енгізу шығару функциялары scanf, printf. C тілі стиліндегі енгізу шығару функцияларын пайдаланатын программаның мысалын қарастыруымызға болады. Бұл жерде бүтін санды енгізу мысалында көрсетілген. Енді осы мысалды C++ кластар кітапханасын пайдалану программасы мына көрсетілген түрде жазылады. Бұнда cout және sin енгізу шығару ағымдық. Мұндағы uStream тақырыптық файл енгізу шығаруды басқаруға арналған кластар жиынын сипаттамасын қамтиды. Жаңағы айтқанымыздай мәліметтерді енгізуге арналған sin және мәндерді экранға шығаруға арналған cout объект ағымдары. Ағымға орналастыру екі кіші немесе тең белгісі және ағымнан оқу екі үлкен белгісі операциялары анықталған. Кез келген программаларда есептеулер жүргізу қажет болады. Мәндерді есептеу үшін операндтардан, операция белгілері мен жақшалардан тұратын өрнектер қолданылады. Операндтар есептеуге қажетті мәліметтерді береді. Операциялар орындалу тиіс әрекеттерді анықтайды. Әрбір операнд өз кезегінде өрнек немесе оның дербес бір түрі, мысалы, тұрақты немесе айнымалы болып табылады. Операциялар приоритеттеріне сәйкес орындалады. Операциялардың орындалу ретін өзгерту үшін жай дөңгелек жақшалар қолданылады. Айнымалы бұл белгілі бір типтегі мәліметтерді сақтай алатын атау берілген компьютер жадаймағы. Айнымалылардың аты және мәні болады. Оның аты мән сақталатын жадаймағын пайдалану үшін қызмет етеді. Программаны орындау барысында айнымалының мәні өзгертуге болады. Кез келген айнымалының қолданудың алдында оны сипаттау керек. Мысалға аты А болатын бүтін және аты X болатын нақты айнымаларды сипаттау үшін int A float X. Айнымаларды сипаттау операторының жалпы түрі ол жады класы, тұрақты түрде анықталса константы, тип аты және инициалдаушы. Айнымалын сипаттау жариялау немесе анықтау түрінде берілуі мүмкін. Жариялау компиляторға айнымалы тип мен жады класс туралы мәлімет береді.
Ал анықтама құрамында компиляторға айнымалы типіне сәйкес жады бөлу туралы нұсқау беріледі. C++ тілінде жариялаудардың басым бөлігі анықтамаларда болып табылады. Жоғарыдағы мысалда тек сипаттама ғана анықтамаға жатпайтын жариялау болып табылады. Айнымалы бірнеше рет жариялануы мүмкін, бірақ программаның тек бір жерінде ғана анықталады. Себебі жариялау тек айнымалының қасиеттерін сипаттайды, ал анықтама оны жадының нақты бір аймағымен байланыстырады. Енді нұсқауыштарға тоқталатын болсақ, компилятор айнымалыны анықтау операторын өңдеген кезде, мысалға int i тең 10 десек, ол int типіне сәйкес жады бөледі және оған көрсетілген мән 10-ды инсалдайды. Программада айнымалының атауы i көрсетілген барлық сәттерде компилятор айнымалы мәні сақталған жады аймағының адресін пайдаланады. Программалаушы жады аймақтарының адрестерін сақтау үшін өз айнымалыларын анықтап қолданылады. Мұндай айнымалылар нұсқауышта деп аталады. Сонымен нұсқауыштар жады аймақтарының адрестерін сақтауға арналған айнымалылар болып табылады. C++ тілінде нұсқауыштардың үш түрі бар. Объектіге, функцияға және void типіне арналған нұсқауыштар. Оларды бір-бірінен қасиеттеріне және орындай алатын операциялар жиынына қарай тұрып ажыратуға болады. Нұсқауыш өз алдына дербес тип емес, ол әрқашан қандай да бір нақты типпен байланысады. Нұсқауыштарды көбінесе динамикалық жадымен жұмыс істеу кезінде қолданады. Оларды кейбіреулер heap сөзінің аудармасы ретінде үйінді деп атайды. Бұл программаның орындалуы кезінде қажеттілігіне қарай орын бөлуге болатын бос жады аймағы. Динамикалық айнымалылар деп аталатын динамикалық жадының бөлінген аймақтарын пайдалану тек нұсқауыштар арқылы орындалады. Динамикалық айнымалылардың өмірлік кезеңі оларды құру нүктесінен программа соңына дейін немесе сол бөлінген жадыны айқын түрде босатып алуға дейін созылады. C++ тілінде динамикалық жадымен жұмыс істеудің екі тәсілі бар. Бірінші тәсілде C тілінен келген malloc функциялар мүмкіндіктер пайдаланса, екіншісінде new және delete операциялары қолданылады. Сілтемені инициалдау кезінде көрсетілген атаудың синонимі болып табылады. Сілтемені әрқашанда атаусызданатын нұсқаушы ретінде қарастыруға болады. Сілтемені жариялаудың форматы тип and аты. Мұндағы тип сілтемені нұсқап тұратын шаманың типі and сілтеме операторы. Ол өзінен кейін жазылатын атау сілтемелік типті айнымалының аты екенін көрсетеді. Мына жердегі мысалға қарауымызға болады. Айнымалы сілтеме сипатталу кезінде айқын түрде инициалдануы тиіс. Бұл ереже келесі жағдайларда сілтеме функцияның параметрі болғанда ол экстерн ретінде сипатталған кезде немесе класстың мәліметтер өрнесіне сілтеме жасаған кездерде орындалмайды. Екіншіден, инициалданғаннан кейін сілтемеге басқа айнымалыны меншіктеуге болмайды. Үшінші, сілтеменің типі сол сілтеме жасалған шама типімен сәйкес келуі керек. Төртінші, сілтемелерге нұсқауыштарды анықтауға, сілтемелер жиымдарын құруға және сілтемелерге сілтеме жасауға тыйым салынған. Сілтемелер көбінесе функциялар параметрлері ретінде және функцияның қайтаратын мәндерінің типтері түрінде қолданылады. Сілтемелер функциялардың құрамында белгілі бір адреске берілетін айнымалыларды адрессіздендіру операциясының қатысуынсыз қолдануға мүмкіндік береді. Бұл программаны оқуды жеңілдетеді. Сілтеменің нұсқауыштан айырмашылығы ол компьютер жадында қосымша орын алмайды және ол сол шаманың басқа атауы болып табылады. Сілтемеге операциялар қолдану сілтеме жасалған шаманың өзгеруіне алып келеді. Жиымдар немесе орысша массивтер дейді. Қарапайым айнымалыларды пайдаланған кезде мәліметтерді сақтауға арналған әрбір жады аймағына өзіндік жеке атау беріледі. Егер бір типтегі шамалар жиынмен бірдей әрекеттер орындау керек болса, оларға бір ғана атау беріледі де, олар бір-бірінен тек реттік нөмерлері бойынша ажыратылады.
Осылайша көптеген операцияларда циклдер көмегімен жинақ түрде жазуға мүмкіндік туады. Бір типтегі шамалардың ат беріліп, шектелген тізбегі жиым деп аталады. Программадағы жиымды сипаттаудың қарапайым айнымалын сипаттаудан айырмашылығы жиым атауынан кейін тік жақшаның ішінде жиымдағы элементтер саны көрсетіледі. Мысалға, жерде 10 нақты саннан тұратын жиымды сипаттағанда логат А тік жақшаның ішінде 10 деп жазамыз. Жиым элементтері 0-ден бастап нөмірленеді. Жиымды сипаттау кезінде қарапайым айнымалылар сипаттауда жазылады. Модификаторлар қолданылады. Жиымдарды инициалдайтын мәндер жүйелі жақшалардың ішіне жазылады. Әрбір элементке берілетін мәндер реті бойынша меншіктеледі. Мына жерде мысалда қарап отқанымыздай, B жиымы берілген, 5 элементтен тұратын және 3, 2, 1 деген мәндерменен алынады. Бұл жерде 3 қана мән беріліп тұр. Сондықтан да 5 элементтен тұрады дегендіктен, яғни инициалдағанда біздер мәндер санынан артық болып тұр. Соған байланысты біздерде қалған 3-ші, 4-ші мәндеріне 0 беріледі. Жиымның өлшемі және элементтерінің типі жиымды орналастыруға қажетті жады көлемін анықтайды. Оларға бөлінетін жады программаны компиляциядан өткізу кезеңінде беріледі. Сондықтан жиым өлшемі тек бүтін оң тұрақтымен немесе тұрақтылық өрнекпен берілуі тиіс. Егер жиымды сипаттау кезінде оның өлшемі көрсетілмеген болса, онда инициализатор болуы керек. Мұндайда компилятор жадыны инициалдаушы мәндер санына байланысты бөледі. Жиым элементіне қол жеткізу үшін оның атынан кейін тік жақшалар ішінде элемент нөмері көрсетіледі. Келесі мысалда жиым элементтерінің қосындысы есептеледі. Мына жердегі мысалда. Динамикалық жиымдар new операциясының көмегімен құрылады. Мұнда оның типі мен өлшемін көрсету керек. Мысалға, мына жерде n100-ге дейін барады. Және new float тік жақшаның ішінде ендейміз. Бұл жолда float типіне нұсқаушы айнымалы құрылады. Жадыда, динамикалық жадыда 100 элемент орналастыруға жеткілікті үздіксіз аймақ бөлінеді. Оның бастапқы адресі p нұсқаушына жазылады. Динамикалық жиымдарды құру кезінде инициалдауға болмайды және олар 0-ге теңестірілмейді. Динамикалық жиымдардың артықшылығы олардың өлшемдері, яғни элементтерінің саны айнымалы болуы мүмкін. Яғни жиымға бөлінетін жады көлемі программаның орындалу барысында анықталады. Динамикалық жиым үшін new операциясы арқылы бөлінген жады delete операциясы арқылы босатылады. Көп өлшемді жиымдар оның әрбір өлшемін тік жақшалар ішіне жазу арқылы беріледі. Мысалға, матер деген жиынымыз ол 6 жолдан 8 бағанынан тұратын екі өлшемді жиымды сипаттайды. Мұндай жиым компьютер жадында тізбектелген ұяшықтарда бір-біріне жалғаса отырып, жолдар бойынша қатарласа орналасады. Көп өлшемді жиымдар олардың құрамындағы бір элементтен келесісіне көшу кезінде алдымен соңғы индекс өзгеретінде етіп орналастырылады. Мына жерде мысалға беретін болсақ, бірінші элементі 1-1, екінші элементі 0-2, үшінші элементі 1-0. Яғни бұл жерде массивтар беріліп тұр. Немесе екінші мысалды қарайтын болсам, 3 жолдан 2 бағаннан тұрады. Сонда бірінші жолда 1-1, екінші жолда 0-2, үшінші жолда 1-0 деген сөз. Осыны екі түрде біз сипаттап тұрмыз. Осы бір мысалды. Құрылымдар. Элементтерінің бәрі бір типте болып табылатын жиыммен салыстырғанда құрылымдар әртүрлі типтегі элементтерден тұруы мүмкін. C++ тілінде құрылым класстың бір түрі болып табылады және оған класстың барлық қасиеттері тән. Алайда құрылымды көбінесе C тілінде анықталғандай түрде қолдану жеткілікті болып саналады. Struct қызметші сөзі арқылы анықталады типтің аты, яғни құрылым.
Мына жерде бірнеше элементтер ол өрістерін береді. Құрылым элементтері құрылымның өрістері деп аталады, және олар осы құрылым типінен басқа кез келген типте болуы мүмкін. Немесе онда айнымалылардың, нұсқауыштардың немесе жиымдардың сипаттаушылары тізімі көрсетілуі керек. Мұндайда құрылымның сипаттамасы осы тізім элементтерінің анықтамасы ретінде қолданылады. Мысалға қарап отырсақ, мына жерде бірнеше өрістер бар, құрылым сипатталып тұр. Құрылымның өрістеріне қол жеткізу құрылым атауы арқылы орындалғанда нүкте және нұсқауыш арқылы орындалғанда стрелканың белгісі таңдау операциялары көмегімен жүзеге асырылады. Мысалға қарайтын болсақ, мына жерде нүктемен немесе жаңа таңдау операциялары арқылы біріктірме барлық өрістері бір ғана адрес бойынша орналасатын құрылымның жеке бір түрі болып табылады. Біріктірмелердің сипатталу форматы құрылымның форматымен бірдей, тек struct түйінді сөзінің орнына union сөзі қолданылады. Біріктірме ұзындығы оның ең үлкен өрісінің ұзындығына тең, әрбір уақыт мезетінде біріктірме типіндегі айнымалыда тек бір ғана мән сақталады, және оның дұрыс қолданылуына программалаушы жауапты болып саналады. Біріктірмелерді программаны орындау барысында бір мезгілде бір өрістен артық қажет етілмейтіні белгілі болған жағдайларда компьютер жадын үнемдеу үшін қолданады. Құрылымдармен салыстырғанда біріктірмелерге мынадай шектеулер қойылады. Біріктірмедегі алғашқы элементтің мәні арқылы инициалдана алады. Біріктірме құрамында биттік өрістердің болуы мүмкін емес. Біріктірменің құрамында виртуалды әдістердің, конструкторлардың, деструкторлардың және меншіктеу операциясының болуы да мүмкін емес. Біріктірме кластар иерархиясына кіре алмайды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.